30 шілдеден бастап министр барлы қазақстандықтырға медициналық маска кейіп жүреге шақырды. Ережені орындамағандырға айыппұл салынады. Тек жабық нысандарда ғана емес, қоғамдық көлікпен көшеде де маска кейіп жүру міндет екен айтылған болатын. Әйтпесе 83 мың теңгені айыппұл ретінде санап бересіз. Тіпті тәртіп сақшылардың тарапынан да тексерісте күшейтетінді айтып қалды. Ал аталған ережеге біздің аймақтың тұрғындары бағынып жатыр ма? Тілшінің бейнематериалында. Медициналық маскаға қатысты шектеулер жарияланған 4 күннің ішінде тұрғындарда түрлі сауал пайда болды. Министр әуелі кішкентай баладан бастап, еңкейген қартқа дейін маскасыз жүруге болмайды деп ереже шығарды. Тіпті таза ауада жүгіріп жүрсең де тастамау керек деген пунктті енгізіп қойған болатын. Бірақ аталған пункт көптің көңілінен шықпай алынып та тасталды. Очень много споров возникает о роли масок в уменьшении передачи инфекций. Масканың инфекциялық таралуын төмендетуде рөлі зор, бірақ осы мәселе төңірегінде бірқатар түсініспеушіліктер бар. Ғалымдар болса, медициналық масканы жаппай киіп, ара қашықтық сақтаған жағдайда инфекцияның таралуына тосқауыл бола алатынын айтып отыр. Сонда ғана біз жағдайды бақылауда ұстай аламыз. Қазір қалада да маскасыз жүргендер тексеру басталып кетті. Жаңа ереженің орындалуын қадағалап жүрген сақшылар енді көшеде бетпердесіз жүргендерді тоқтатып, сатып алып киюін талап ететін болады. Ал бұған көнбесе әлгі 83 мың теңгелік айыппұлды төлейді. Алайда сіз маскасыз дүкенге кіріп шығуыңызға болады. Бірақ сатушылар мен өзге де қызметкерлер онсыз отырмауы тиіс. Соңғы қаулы қабылданған 2 күн ішінде 11 хаттама толтырылған. Маски есть во всех торговых точках, во всех аптеках. Қазір медициналық бетперделер барлық дәріханалар мен дүкендерде бар, бағасы да қолжетімді. Сондықтан тұрғындарға бетперде киіп жүруге кеңес беремін. Біздің басқарма арқылы маскалық режимді бұзған үшін 9 кәсіпкерлік нысанға хаттама толтырылып, айыппұл өндірілді. Ал 11 тұрғынға толтырылған хаттама қаралу үстінде. Олар 425 баптың 1-ші бөлігі бойынша, яғни карантин режимін бұзу бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Соңғы ережеден кейін тұрғындардан маскалық режим туралы ойларын да сұрады. Олардың ойынша өңірдегі маскалық режимнің көрінісі мынадай. По улице пространства же много, я не считаю нужным. А когда в общественных местах ходишь, надо носить, надо маски. Ну, в общественных местах я маски одеваю. А так вот, пока передвигаюсь по городу, нет. Личное мнение, она не защищает. Она защитит вас, если я болею. Но меня, если вы болеете, не носите маску, она не защитит. Когда один человек идет, можно и не носить. А когда двое, трое, естественно, надо маска. В общественных местах или на улице? Конечно, в общественных местах обязательно нужно. Я думаю, что надо маска. Ну, раз нас президент нам сказал, что маска надо носить. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының кеңестеріне сүйенсек, маска киіп жүру аурудың алдын алу шараларының бірі. Бәрінен бұрын бұл аурудың таралуын аз да болса шектеуге мүмкіндік береді. Десе де көпшілік оны вирустан қорғануға толықтай кепілдік бермейді деген пікірді ұстанады. Қазіргі уақытта ол балаларға, 500-ға дейінгі балаларға тағуға міндеттелмейді. Себебі бала тұншығып қалуы мүмкін, сол үшін міндеттелмейді. Және қандай да бір демікпе аурулары бар науқастарға кию міндеттелмейді. Бірақ қалған жағдайдың барлығында масканы киген дұрыс. Маска киюдің өзінің тәртібі бар. Біріншіден, маска кигеннен кейін оның масканың бетін ұстай беруге болмайды. Себебі барлық мына фильтрация ғой маска деген. Барлық маска киген нәрсенің барлығы бетіне тұрып қалады да, оны сіз ұстаған сайын сіз қолыңызға жұқтыруыңыз мүмкін. Сондықтан масканы бір кигеннен кейін оны 15-20 минутқа дейін шықпаған дұрыс. Или ауыстыратын кезде мына құлақшасынан ұстағаныңыз дұрыс. Одан кейін қолыңызды қайта-қайта антисептикпен жууыңыз керек. Егер сіз ауырған болсаңыз, сізді өзгеге жұқтырмау үшін тағасыз. Ал егер сіз ауырмаған болсаңыз, өзіңізге жұқтырып алмас үшін міндетті түрде таққаныңыз дұрыс. Бізде маска тақпаудың құны 83 мың теңгені құрайды. Бұл біреудің тұтас бір айлық еңбекақысына тең десе де болады. Маска тақпаған үшін ақша төлейтін тек қазақстандықтар ғана емес. Италияда 1000 евро, Португалия мен Нидерландыда 350 евро, Грецияда 150 евро, Францияда 135 евро, Испаниялықтар 100 евро төлейді. Жұмазия Оразай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.